Енді экран көрініп тұрса, бізде мысалы мынау жұмыс аймағы. Ол суретті біз жұмыс аймағына да салуымыз мүмкін, былай да салуымыз мүмкін. Қай жерге салсаңыздар да бәрібір ол. Мынаның үстіне салсаңыздар да, мына жаққа салсаңыздар да, суретті сақтаған кезде тура осы салынған суреттер түгел бірақ түсе салады. Енді бізде основной жұмыс жасайтынымыз мына жерде мынау нөру не көріп тұрсыздар ма? Мынау сызықтарды жаңағы қисық кеткен жерлерді өшіріп қайтадан неге арналған, алдында сіздерге көрсеткен мен фигура деген. Изменить кривой или символ текста с помощью перемещения узлов дейді. Мынау кесу обрезка. Онан кейін өшіргіш деген дүние бар. Мысалы фотоларды кескен кезде өшіргішпен де өшіруге болады, бірақ ол көп дело. Сондықтан алдында мен көрсеткен бойынша оны қазір де сіздерге қысқаша түрде көрсетіп өтем. Енді мен көбінесе пайдаланатын мына жерде әртүрлі формалар бар. Свободный форма, форма для через два точки деген бар, кривие вази деген бар, художественное оформление, суреттер бірдеңе қылғаламен салатын болсаңыздар пайдаланыстар. Сонан кейін кривая через три точки деген бар. Мен көбінесе осы кривая через три точки деген пайдаланамын. Онан кейін жерде фигуралар бар әртүрлі. Прямоугольник, шеңбер, сонан кейін многоугольник, звезда, сложная звезда әртүрлі. Онан кейін текст деген бар. Таблица деген пайдаланып көргім жоқ. Онан кейін жерде размерлерін шығарып қоятындар бұны сызған кезде пайдалануға болады. Бірақ мен бұны көп пайдаланбаймын. Нанда көп пайдаланбаймын. Онан кейін жаңағы перетекание деген бар. Искажение, тень. Жаңа бір нәрсе жасайтын болсаңыздар, арт жағына көлеңке қоюға болады. Оболочка деген бар. Оболочка деген жаңағы бір фигураны жаңа қисайтып, бұрмалап, тағы басқа жасау үшін. Вытянуть деген бар. Бұл жаңағы бір төртбұрыш салатын болса, оны ұзартып, қысқартып созу үшін. Онан прозрачность деген бар. Ол мысалы прозрачный дүниелер жасаған кезде, немесе тағы бір эффектілер керек болған кезде пайдаланып, мұны келесі сабақ барысында көрсетемін. Пипетка деген бар. Бұл пипеткамен бір түсін апса, сол суретті пипеткамен сол сурет түсіне басып, сол түсті келесі біреуіне құюға мүмкіндік бар. Онан кейін абрис деген. Абрис деген жаңа біздің сызықтарымыз, сызықтың жуандығын, жіңішкелігін, соны осының барлығын осымен таңдайсыздар. Одан кейін заливка деген бар. Фон суретке жаңағы құю. Енді мен түстікті болу үшін сіздермен неменен бастай берейін. Мысалы мен көбінесе жаңағы дайын суреттерді аламда, солардан бастырып почти қайтадан салып шығам ғой. Мысалы кривая через три точки деген мүмкіндігі. Мысалы бұлай сызық сызамда, бұны домалатам. Бұлай домалатпаса, бұлай домалатам. Алдында не жасаған кезде көргөсіздерге ойын жасаған кезде. Мен мысалы қазір сіздерге интернеттен кез келген бір суретті алып, соны қалай жасау керек екен тағы да бір көрсетіп өтейін. Кез келген қиын суреттердің барлығын жасауға болады. Тек қана симметриямен шығаруға болады. Әртүрлі жасалған дүниелер бар. Соның барлығын жасап көруімізге болады. Ешқандай қиындығы жоқ. Жасаудан ешқандай жаңағы күрделігі ештеңесі жоқ. Мен сіздерге мысалы қазір бір қиындау рисунканы алып, соны сіздерге жасап көрсетейін. Онан кейін тағы бір оңай тәсілдері бар бұның бірнеше. Оны кішкене Corelмен жұмыс істеп үйренгеннен кейін оның барлық тәсілдерін көрсетемін. Мысалы мына сияқты ою көрдіңіздер ме? Мына ою жасаған қиын ба? Ау? Қиын қалдармыз, күрделі сияқты. Түкті қиын емес. Мен қазір мысалы мен мынаны 1 минут ішінде жасайтын болсам, сіздер тағы ұқпай қаласыздар. Бұны жасаудың екі тәсілі бар.
Бірінші тәсіл жаңағы мынаны бастырып шығу. Екінші тәсілі, мысалы оң жақ батырмасын басып, трассировка абрисом деймін, мысалы логотип деймін. Мынаны өзі бастырып береді программа. Бірақ ол жерде бізде бір кішкене минус жағы бар, ол кішкене қисайып кетеді, симметричный болмайды, сурет көбінесе әдемі болып шықпайды. Окей деймін. Мысалы не? Менде дайын болды. Мен сіздерге жақсы көріну үшін мен арт жағына бір қызыл фон қойып қояйын, е. Мынаны оң жағын басамда порядок, передний план страницы деймін. Көрдіңіздер ма? Енді мен мынаны жаңағы оңай тәсілмен істей салдым. Мынаған оң жақ батырмасын басымда трассировка абрисом логотип дей салдым. Соны маған трассировка жасап берді. Көбінесе черный-белый фондағы оюлар таңдайтын болсаңыздар, сол выгодно. Өйткені трассировка жасағанға. Мысалы админ группировка деймін, группировкада тұр уже. Қара фонның бәрі түсіп қалады. Мынаны аламызда, мысалы ретінде енді кез келген түске бой береміз уже. Қызылға, көкке, аққа, жасылға, нежені түсті таңдайсаңыздар болды шыға береді. Дайын. Sonra какой-то бір минут ішінде мына ойып жазай салыңыздар. Еще бұның качествосы мынау жаңағы алдында вектор мен растр екеуін салыстырып, мысалы мынау растрный сурет. Жаңа интернеттен көшіріп әкелгенім. Растрный суреттің сапасы ұлғайтқан сайын төмен болады. Көріңіздер ма? Границасын бәрі қандай болып тұрған. Ал векторныйда қанша ұлғайтсаңыз да сапасы өзгермейтін, сызық күйінде қалады. Көріңіздер ғой. Бұл бірінші тәсілі, бір оңай тәсілі. Жылдам жасай салу. Енді екінші тәсілі бар. Ол екінші тәсілі кішкене жүйке жұқартатын жұмыс. Асықпай отыруымыз керек. Сонда бізде асықпай отыратын болсақ, суретіміз кішкене сапалы шығады. Ол өйткені бізде суреттің бәрі интернеттен сияқты сапалы сурет тауып беру мүмкін емес қой. Ол үшін мен мына суреттің неше бөлігін жасасам жеткілікті деп ойлайсыздар маған? Бір бөлігін шығар орта. Мен мысалы мына суретті жасап шығу үшін кесудің де бірнеше тәсілі бар. Жаңа айттым ғой бағана, өшіргіш. Мен көбінесе сызық түрінде аламын да, мен мысалы нөру жаңағы фигура деген, мынаны жылжыту үшін керек деген емес, сіздерге не? Маған мынау, мен мысалы қайта жаңаға не жасамас үшін аламын да, маған фигураны жасау үшін маған мына бөлігі жеткілікті не? Көрдіңіздер ма? Енді соны көшіріп бір-біріне жалға қойды. Мен оны қолмен сызып шығам ғой, каждыйын. Әрқайсысын жеке-жеке қолмен сызып шығамын. Мынадан ойып алу үшін мен екеуін ерекшелеймін shift батырмасын басу арқылы. Мен мынаған басатын болса, маған ойдың мына үстіңгі жағы мына ойып түсіп тұр. Көрдіңіздер ғой? Енді мен мынаны жасап шығуым керек болады. Даже маған мынау да керек жоқ. Енді маған мен кішкене көбірек алып қойыптын өзіме. Мен мына жартысын жасасам да жетеді екен. Көріпсіздер ма? Маған осы жартыда жетіп тұр екен. Енді мен жаңа кривая база через 3 точки дегенді аламын. Енді мен асықпай отырып түгелін бастырып шығуым керек. Мен сызықты қандай түспен алсам болады, сіздерге көріну үшін сары түспен алайын, е? Жаңа пипетка дегенді, мысалынан сызықты мен сары түске бояу үшін, мысалы пипетканы алып, не жерде экранда сары түс болатын болса, сол сары түсті
міне пипеткаға сорғызып алдым да менің сызығым міне тұр, жаңағы сызығы не. Мен просто сіздерге көрінсін деп алып жатқаным ғой. Мынау қисық болып кетсе, міне жаңағы мынандай фигура дегенді аласыздар да, сонымен түзейсіздер міне. Қайтадан кривой 3 точки дегенді аламын. Просто кішкене ерінбеу керек те бұған. Көбінесе қазір чұқылап отырғанға ерінеміз. Сонан кейін біздің оюымыз онша болмай қалады. Басқа сұрақтарыңыз болса ақырын-ақырын қоя беріңіздер, мен жасап отырып сіздерге жауап беремін. Осыны сақтайсыз ғой, абай? Ау. Осы сабақ сақтап қоясыз ба? Осы сабақпен тоқтаймын, осындай ою тауып аласыздар да, жасайсыздар да, маған фото отчет жібересіздер. Міне меңгердім деген сияқты. Мен қазір видеозаписін YouTube-ға салып қоямын, соны сілтемесін жіберем. Бүгін қатыспай қалғандар болса, содан қарап қатысуына болады. Мен осы примерно шығарып аламын да, онан кейін сызықпен былай қарай жеке алып шыққан кезде анық көрінеді ғой. Сонда бір кетіп тұрған қисық жерлері болса, тағы да басқадай жерлері болса, солардың барлығын жаңа фигура деген көріңіздер ғой жерде. Сол арқылы шығарып тауып аламын да, кейбір жеріне ойдан қосып жіберемін кішкене әдемі болсыншы деп. Так. Содан кейін мына суреттерді сызықтар жалғастырған кезде мына көріпсіздер ма? Мынаған барған кезде анандай асты қарай стрелка шығады, содан кейін барып мышканы басамыз, әйтпесе мына сызықтарыңыз әрқайсы жеке-жеке қалқалы мүмкін. Жеке-жеке қалқаса ол боялмайды. Анық көріну үшін бүйтіп үлкейтіп алуларыңызға да болады. Көрдіңіздер ме? Мына бір-біріміз сызықтар жалғасату керек. Жалғасату үшін мына жерде 4-5 точка шығады, сол точканың үстіне апарсаңыз астыға қарай стрелканың сурет шығады. Значит, анаған қосылып тұр деген. Сонан кейін барып мышканың сол жақ батырмасын басып, астыға қарай тарта береміз. Мынау енді кішкене қиындау варианты, бірақ кішкене біз жаңа жылдан вариантымен істедім ғой мен. Қазір екеуін салыстырамыз. Ол жерде біраз қисық дүниелер бар. Бұлай адамдар көрмеуде мүмкін оны. Көрмеуде мүмкін. Бірақ бұлай енді сондай қайта-қайта қарайтын болса, оның қисығы бәрі көрініп тұрады. Оны қазір мен сіздерге жеке талдап көрсетемін оны. Таяқ қалды осы мәреге. Өте қиын бе екен жасаған? Үйренуге болады. Ерік керек, төзім керек. Жоғынан үйреніп алғаннан кейін сіздер насекілді 5 сағат отырмайсыздар. Зу-зу мен мысалы бір стенд жасау үшін мен насияқты бәрінбей мен уже сіздерге айттым, курс аяқталған кезде сіздерге дайын шаблондарын, оюларды, грамоталар дайын готовый жасалған бар, мен де өзім жасаған. Кезінде нервімді жұқартып отырып. Солардың барлығын жіберем сіздерге. Соны ашып-ашып көресіздер де өзгертіп жасайтын нәрселерді жасай бересіздер. Газеттер жасауға болады, суреттерді қию. Газетке керек болып тұр, газет жасағанға. Газет жасауға болады. Сонан кейін газеттерді жасайсыздар да, басқа форматтармен лақтырып Word-қа апарып қоясыздар да, Word жаңа версиясында PDF-қа сақтайтыны бар. Соны PDF-қа сақтауға болады. Газеттердің бәрі PDF форматын шығады, сонда қойған суреттеріңіз, жазуларыңыз ешқайда қашып кетпейді. Бұл енді Corel Draw векторный графика деп аталады. Мына уже менің сызығым лағып кетті, көрдіңіздер ме?
Деликте бассам деп өшірем, мынаның сызықтың үстіне бір рет бассам, мынау ерекшеленеді. Өйткені қара батырмамен шығып қалды жаңа. Қара сызықпен шығып қалды, значит, менікі жаңа егер сол қара сызықпен жібергенімде не болып қалып жүреді. Бөлік қалады, бағанаға жасаған еңбектердің бәрі зая кетеді, одан кейін қайтадан сызып шығуға тура келеді. Ана сызық пен сызықты біріктіру кішкене күрделілеу болады жаңадан бастап жатқандар үшін. Так. Төзімдеріңіз жетіп отыр ма қарағанға? Мен өте шыдамдым. Талпынысым күшті. Тая қалды, бір-екі штрихтар ғана қалды. Мен адамдардың суреттерін салып жасап жүрмін ғой, да бір суреттер бар ғой. Ғылымға талпын, қазақтың азаматтарын Абайдың суреттері. Бізге мультфильмді жасауды үйретесіз ба? Ол мультфильм ол уже бөлек курсқа кетеді. Ол Corel Draft'ты үйреніп алсаңыздар, сол арқылы үйретемін ғой ары қарай. Өйткені сіздер графикамен жұмыс істей алмасаңыздар, ол мультфильм жасау мүмкін емес ары қарай. Осы графикамен неше түрлі кадрлар создавать ететін секілді жасап шығуларыңыз керек қой, алдымен кейіпкерлер. О, наконец-то бітті міне. Екі сызықты қостым, последний штрих. Енді міне шықты. Ою. Көрдіңіздер ма? Енді сары түске бояйым. Енді мен жаңа автоматты түрде жасаған минустар міне көрдіңіздер ма? Не жерде қисық кеткен. Теңдерде не жоқ. Енді бұл асығыс істеген кезде жасай салуға болады. Мынада кішкене не бар не. Оюдың жартысын жасап алдым. Енді мынаны копировать деймін. Көшірілді буферге. Вставить деп қойдым. Мынаның үстіне қойылды сурет. Енді суретті отразить горизонтально, отразить вертикально деген бар не. Соның ішінде горизонтально дегенді басам, мына секілді басылды. Енді мен сурет таскай еткенде былай-былай қозғалып кетпей, мынаған тура түсу керек қой. Тура түсу үшін мен shift батырмасын басып отырамын. Соны жылжытамын. Shift батырмасын басып отырып жылжытамын. Мынаған әкеп қосам. Енді мен не жерде сызығын алып тастаймын. Сыртқы сызық қой, абрис деген. Без абриса деген басам. Сонда менде мына сияқты пайда болды не. Енді екі суретті ерекшелеп алып, нөруге басатын болсам не? Мына сурет мен қосылып қалады. Бір-ақ сурет болып қалды не. Көрдіңіздер ме? Енді мынаны копировать, вставить деймін. Одан кейін отразить вертикально деген бар. Не? Оны әкелемін де. Бұлай қой салайыншы мен. Мынаған кіргістірейін, кішкене кіргістіріп жүрейін. Мынандай болды менде. Бұны да бір-біріне қосып тастаймын. Енді копировать, вставить деймін. Енді жерде аударатын бар градусқа, 90 градус деймін. Қазір 10 минуттан кейін біз неміз бітеді дейді. Осы секілді аударып әкеп, оюларды қосып шығаруымызға болады. Немесе мышкамен екі рет басып, мынамен аударуымызға болады бұлайынан не. Көріпсіздер ме? Осылай аударып қосып, зато чеңбер түрінде шығады. Қысқаша түсінікті ой деп ойлаймын.